Assalamu alaikum, kadirmende telekörermen, Atırau arnasının tikeli eferinde anığında qoğumdıq siyasi bağdarlaması. Jalpı bugünkü bağdarlamamızın taqırıbı askeri boruş abroylı mindet. Studiyada men Nursultan Nursevich jäne bugünkü bağdarlamamızın qonaqtarımen tanıs bolıñızdar. Tärbiye ideologiyalıq jäne askeri patriottıq jumıslar baskarma bastığının mindetin uaqtışa atkaruşı kapitan Satıbaldıyev Aslan Asılbekulı, hoş geldiniz. Jasaqtau baskarmasının bastapkı askeri dayarlıq jäne askeri teknikalıq mekteptir jönündegi ofitseri leytenant Jeñisov Jaras Janatulı. Studiyamıza hoş geldinizler. Birden suraqtardan basak kötek, endi kazır küzgü askerge şakırı öz meresine jetti koy jalpı. Jalpı oğan kança azamat şakırıldı, endi aldımızda tırgan köktemgi askerge şakırı nauqanı tır. Jalpı osı jasalıp jatkan atkarılıp jatırgan jumıslar jönünde birinci akparat berip ketseñizder. Salamatsızdar ma, anıgında qoğamdıq siyasi bağdarlamasının körermendiri, Atırau tırgındarı jäne qonaqtarı. Kazırgı tañda eñ auqımdı mäsele osı jastardıñ askerge şakırılı nauqanı. Айта кететін болсақ, былтырғы жылы жоғары башлықтан келіп түскен 100-ге жуық азаматтар шақырылды. Соның ішінде қазір таңда азаматтар өз қызметтерін абыройлы атқарып жүр. Соның ішінде әр әскери бөлімнен мадақтама қағаздар келіп жатыр. Енді Атырау облысының қорғаныс істері департаментіне келіп түскен тапсырманы біздер орындадық 99%-ға. Қазір таңда жастарымызда өздерінің әскердегі борыштарын өтеу қарсаңында әртүрлі әскери пәрмендермен сонымен қоса техникалармен танысып өзінің қызметін өткеруде. Енді банаға айтатын болсам, кері байланыс қазіргі таңда бізде осы кері байланыс жүйесі қорғаныс департаментінде жүргізіледі. Әр 90 сайын әскери бөлімдерге біз звондап тұрамыз. Біздің сарбаздарының жағдайы қалай екен, қалай өткізіп жатыр. Сонда банаға жақсы-жақсы қошеметпен айтып, олар өткені әскер салада жүргенде әртүрлі тапсырмаларды орындап көрінеді ғой. Сол кезде банағыдай осындай ата-аналарыңызға біздің мадақтамамыз жеткізіңдер деп айтып отады. Сол мадақтамаларды біздер алып, сол үйлеріне тапсырып, банағыдай өзіміз арнайы шақырып барып кетіп, соған әскер офицерлер бөліп отырамыз. Мына қазіргі таңда осы балдарымыз жақсы өзінің абыроймен қызмет атқарып жатыр. Ал енді биылғы жылы Қазақстан Республикасының жоғары бас қолбасшысы Қазақстан президентінің жарлығына сәйкес республикамызда әр облысында әскери шақыру науқаны басталды. Осыған айта кететін болсақ, осыдан шақырмастан бұрын ақпан айында зерделеу жұмысы жүргізілді. Аудандық қалалық басқарма бөлімдерде зерделеу жұмысы жүргізіліп, 1200-ге жуық азамат зерделенді. Соның ішінде азаматтардың оқу санаты бойынша банағыдай денсаулық жағдайына бойынша балдардың жағдайы сараланып, қазіргі таңда 1200-ге жуық азаматтар әскер шақыруға жататындығы нақтыланды. Жалпы енді мына сіз мана айтып жатырсыз, жоғарыдан келіп түскен тапсырманы 99% орындалдық деп. Яғни ол жерде жаңағы азаматтардың саны беріле ме? Қалай? Осындай азамат жаңағы бұл жерде банағыдай әр тапсырыс беріледі. Сол кезде енді республикадан жалғыз Атырау облысы орындап жатса, бана басқа да әскери бөлімдерге басқа қалалардың балдар орындарын толып жатады. Мысалы да біз айтып отқан себебімен келетін болсақ, мысалы да бізге берілген 50 бала болса, біз 50 баланы шығарған алдында оның алдында да басқа облыстардан балдар толып кетеді. Сол кезде бізге мысалы 49 бала жіберіп қаламыз. Сол сияқты сондай орындар алып отырады. Басқа да өйткені банағы әскери бөлімдерге енді өздеріңізге белгілі 17 облыстан әр шақырыла береді басқа бөлімдерге бана балаларымыз. Сол кезде бана зерделеу жұмыстары енді бұл жерде банағы шақырту қағаздарымен келіп жатады, өз еркімен келіп жатады балалар. Сондықтан да қызу қарқынды жүріп жатады ол жерде балалар. Сондықтан сол банағыдай бізге тапсырма, жалпы тапсырма біздер жоғары басшылықтан келген тапсырманы толықтай орындадық деп есептейміз. Түсінікті. Жалпы енді жаңағы зерделеу жұмыстары қалай жүреді? Бұл жерде алғы шарттары қандай? Сол туралы толығырақ ақпарат беріп кете аласыз ба? Зерделеу жұмыстары қазіргі таңда біздер мына облыстық және қалалық акиматтан бөлінген техникалық жұмысшыларды біздер бөлінеді. Әр аудандарға 10-нан жуық, қалалық бар ма 20-30-тан жуық бөлінеді. Сол арқылы шақырту қағаздары мына шақыру науқаны бастырар алдында өздеріңізге мәлім, шақыру басталғанда біз қазіргі таңда 14-14 хабарламамен біз қазір құлақтандырып жатып балдарды. Яғни өздерінің ұялы телефондарына банағы құлақтандыру арқылы келеді хабарлама. Сол хабарламада толықтай бар жазылады, бана қашан келуі, кімге келуі, қайда жолығуы. Ал соған дейінгі жұмыстар біздер банағы техникалық жұмысшылардың күштерімен,
Yani osu jımsı atkaramız. Sonunda ayak, telefon arqılı banağı jeke ester. Ötkene, özlerinizde məlim, şaqırı nauqanı en aldımen bizler 10-ci sınıftan bastap medicinik komissiya ötkizip, aldıngı balların den sağlığın jağdayın ötkizip alamız. Sol kezde banağı da belirgen kuşatlarga sekiz, biz olu baldar banağı barlıq kuşatlarını tapsırat. Sonunda yal telefonları, barlıq atanların yal telefonları barlıq jazılat. Сол арқылы атаналарына ескерте отырып, зерделеу жұмысы жүргізіп атасын. Сол кезде ол атаналардың манағы сөйлесу барысында, әңгімелесу барысында балаларының оқудағы түрін айтып жатады. Сол кезде біздер осы арнайда біз айтып жүріп, манағы қалай бағыты, яғни оқып атқан бала кейінге қалдыру жолдарын қалай алады. Яғни Егов арқылы біздер айтып жүрдік осыған дейінгі. Егов арқылы манағы өтініш тастайды. Сол өтініште манағы өзінің оқып атқан жөніндегі анықтамасын тіркейді. Сөйтіп 6 жұмыс күн ішінде бала банағы әскерге шақырушыға, яғни бала деп айтып отырмын, хабарлама келеді. Сол хабарламада егер де оның құжаттары толық мәрзі өзінің мемлекеттік қызмет көрсету құжаттарына сәйкес келетін болса, ол телефон банағы ұялы телефонына сіз әскерге қалдырылған жөнінде анықтама келеді. Сол анықтаманы ол банағыдай құзырлы банағы әскерлік құрылымдарға тастайды. Көрсетте отыра, және де автоматтық түрде ол балаға банағыдай кейінге қалдырып отыр. Сол банағы арқылы жүріп отыр. Содан кейін қатар сол зерделеу барысында ол баланың банағы семья құрғаны анықталады. Баяғыдай қағазбен анықтама апарып беру жоқ дейсіз ғой. Қазіргі таңда енді бұл жаңа бізде осындай өзгерістер енгізді. Өйткені ол банағы шақырту қағазын да банағыдай апарып жүрді осыған дейін де, бірақ дей тұрғанмен де бұл жаңа бағыттағы тез бір жағынан орындау тиімділігі және тез орындау процесі деп айтуға болады. Енді мана сіздерге де ыңғайлылар, манағы базаға салған кезде бүкіл мәлімет шығып тұрады ғой. Қазіргі таңда енді бізде интеракционный шлюз дейміз, барлық қорғаныс басқарма бөлімдерге арнайы құрылғылар және арнайы банағы компьютерлік жабдықтармен орнатылды. Сол кезде қанша бізге шақырылатын ресурстың балдарын барда банағы азаматтардың енгізіліп отырады. Соның ішінде банағыдай әскерге қалдыру жөнінде де енгізіліп отырады. Оның ішінде үйленгендер бар, оның ішінде банағы соттылығы бар, енді қоғам болғасын жерде барлық жағдай болып отырады ғой. Сондықтан да әр білместіктен жасаған істер арқылы құзырлы органдарымен шақыртып іс қозғалып жатады. Сол кезде сол балдардың өзі біз арнайы шығарып отырамыз есептен. Я ол банағыдай есептен шыққанда банағы оның өткен әскер қатарына жатпайды, өзіңізге белгілі. Сол секілді банағыдай бізде зерделеу жұмысында барлық жұмыстар зерделенеді. Енді жалпылама айтса, қазіргі таңда 3000-ға жуық бала зерделенді. Соның ішінде 1200-ге жуығы қазіргі таңда әскер қатарына дайын деп айтуға болады. Енді олардың алдында тұрған медициналық көрсету. Енді өздеріңізге белгілі, біздер қазір медициналық көрсеткіштерде де біз әскерге шақырушылардың денсаулықтары жарамай жатады. Енді біздің өзіміз экологияға байланысты деп айтуға болады. Бана өзіміз суымыздан деп бана ең кішкентай деп айтқанда, мысалы тістенде де көп мөлшерде балдардың тістері де көп болмай жатады сол кезде. Енді оны енді медицина қызметтерге келіп анықтап, енді әр біз былтырда да ондай жағдайлармен кездестік, дей тұрғанмен де тапсы балдар әскерге шақырылды. Қазіргі таңда да бізде банағы жинап отқан балдардың ішінде де білмейміз, бірақ міне шақыру науқаны ендігіне басталып жатыр. Енді қысқаша айта кететін болсақ, біз өзгерістерге келетін болсақ, мына жаңа өзгерістер енгізілді. Осыған дейін біздер шекара қызметіне әртүрлі облыстарға, яғни біз ресми тілде айтқанда заставалар дейміз, мына заставаларға жіберіп отыратын болдық. Мысалға да көп заставалар, мына Қытаймен шектесіміз бар, басқа да заставалар, теңізбен шектесіз заставалар бар. Қазіргі таңда жаңа осы әскери шекараның ұйғарымымен осы Атырау облысының азаматтары өзімізде елді мекенде орналасқан мына Гайдара 21 елді мекенде орналасқан 20-16 әскери бөліміне шақырылады. Қысқаша есеп айтатын болса, қазіргі таңда берілген тапсырыс 650-ге жуық азаматты біз шақыруға тиістіміз. Осыған сәйкес оның 131-ге жуығы шекара қызметіне, қарулы күштер қатарына 200-ге жуық, ұлттық ұлан қатарына 250-ге жуық. Сондай-ақ басқа да әскери құрылымдарға, оның ішінде төтенше жағдайлар және де мемлекеттік күзетке 30-ға жуық азаматтарды біз шақыруға. Жалпы сомаға қарағанда 650-ге жуық азаматтар шақырамыз. Соның ішінде шекара қызметінің 130-ға жуық азаматтарды біз осы Атырау облысына басқа қалаға жібермей-ақ, осы өзіміздің елді мекенде орналасқан, қалада орталығында орналасқан 20-16 әскери бөліміне шақырамыз. Қазіргі таңда 30 бала өзі 30 бала әскер қатарына шақырылып, қазіргі таңда біз жіберіп жатырмыз.
Бул жерде мына сиз айтып кеттиңиз, шекара кызметі бар, одан кейін манағы десантный войска дейміз орысша айтқанда. Осы манағы бөлгенде сіздер өздеріңіз іріктейсіздер ме, әлде жаңағы әскерге баратын қатарына баратын жаңағы азамат өзі таңдайды ма? Бұл жерде манағы мен айтып кеткен сандар, ол жоғары басшылықтан келіп тұрған сандар. Яғни 130-ға жуық, осындай керек. Шекара қызметіне 130-ға жуық азамат керек. Қарулы күштер қатарына 200-ге жуық азамат керек. Және де манағы соған сәйкес балдар зерделеу барысында бой ресім өлшемімен. Мысалға да қарулы күштер қатарына, мысалға да десанттық, сіз айтқандай манағыдай біз десанттық шабуыл дейміз қазір де айра ұтқыр әскери бөлімдеріне 180-ден жоғары, яғни 175-тен жоғары 175-180 балдар соған іріктейміз. Денсаулығына жарамды спорт шеберлігілері және де спорт шебер үміткерлер, сондай ақ әртүрлі өзінің бағыттағы денсаулық шұғылданған азаматтар, сонымен қатар жоғары оқу орнын бітірген азаматтар бұл қарулы күштер қатарына кетеді, яғни элита. Элита дейміз, оның ішінде біз банағы неге әртүрлі бағыттағы байланысқа, банағыдай құрылымдарға жібереміз. Шекара қызметінде мысалға да 165-тен жоғары. Сол арқылы да мына шекара қызметіне де бойсанды балдар да барады. Одан кейін ұлттық ұлан. Сондықтан да өзінің әскери бөлімінің, яғни бұйрықтарға банағыдай өзінің құжаттарына, нормативтік құжаттарына сәйкес енгізілген, сол бойынша іріктейміз. Сол бойынша іріктеу барысында, мына зерделеу барысында ол жерде банағы сол баланың өзінің ынтасымен, айтуымен сөйлесу барысындағы бізде арнайы сол әскери қызметкерлер орында отыр, сөйтіп бана жеке ісіне банағыдай құжаттарын тапсырып, барлығын тапсырып отырып, жеке істеріне жазады да банағыдай сол жерге уже белгіленеді. Қай әскерге салады. Вот сол бойынша бана жеке ісіне жазады, шекара қызметі деп, шекара қызметіне банағыдай сол іріктеледі. Ары қарай банағыдай сол әскери бөлімдерге іріктеліп жұмыстар жүргізіле береді. Түсінікті, рахмет. Қадірмен телекөрермен, анығында қоғам саяси бағдарламасы тікелей эфирде өтіп жатқан естеріңізге саламыз. Егер де бүгінгі тақырып бойынша қояр сауалдарыңыз болса, 95-68-26 байланыс нөмірімізге хабарласып қойсаңыздар болады. Аудандарымыз үшін қала коды 871-22 немесе 8702-027-84-02 WhatsApp әлеуметтік желімізге өз сұрағыңызды жазбаша түрде қалдырсаңыз, біз сізге міндетті түрде жауап береміз. Еске сала кетейік, бүгінгі хабарымыздың тақырыбы әскери борыш, абыройлы міндет. Әрмен жалғастырайық, енді жалпы осы биылғы жылда әскери қызметте қандай өзгерістер бар, қандай жаңашылдықтар бар деген сияқты. Ол туралы мен айта кетейін. Қазіргі таңда әскери міндеттілерге, сарбаздарға арналған білім беру жеңілдіктері жүзеге асып жатыр. Ол қорғаныс министрлігінің жаңа жобасы аясында мерзімді әскери қызметін өтеп келгендерге жоғарғы оқу орындарына тегін түсе алатын мәлімдеген болатын. Негізгі мақсаты ол жастардың мерзімді әскери қызметке қызметін өтеуге деген ынтасын арттырып, әскерге барып келгендерге бірнеше жеңілдіктер жасалды. Оларды айта кетсек, ол ұбытыны есепке алмай, әңгімелесу нәтижесі бойынша 2 жыл ішінде ақылы негізде жоғарғы оқу орнына түсу, және де жоғарғы оқу орындарындағы әскери кафедраларына тегін оқуға түсу, мерзімді әскери қызметті өтеу кезіндегі жетістіктеріне қарай жоғарғы оқу орындарына жеңілдіктер беру, және де төртіншісі әскери оқу орындарына емтихансыз және де ұбытысыз оқуға түсу қарастырылған. Бұл жерде енді бізде тегін оқу 2022 жылдан бастап енгізілді ғой, қазіргі кезде бұл күшіне енді ме? Бұл жаңағы әскерге барып келгеннен кейін тегін оқиды ғой. Дәл солай, бұл қазіргі сұрақ қаз, әскерге барып келгеннен кейін қолдарында оларда жақсы мінездемелерімен өзін әскери парызын өтеу кезінде жақсы жетістіктермен көрсетсе, сол әскери бөлім командирлерінің атынан өзіне жақсы бір хаттама алып келіп, қолына ол хаттама ұсыным дейміз, рекомендация дейміз, рекомендациямен келіп, жоғары оқу орындарына барғанда комиссиясына сол қағазды көрсеткен кезде, арғылай уже ол комиссия сол баламен жұмысын арғылай жалғастырады. Қазіргі таңда өзіңізге белгілі болғандай, осы айтып толықтыра кететін болсам, 44 жоғары оқу орындарымен, сондай ақ әскери оқу орындарымен меморандум қол қойылды. Біздің өңірімізде Халел Досмұхамедов университеті мен және Атырау мұнай газ институты осы бағытта жұмысын бастауға тиісті. Енді бана айтып кеткендей, бұған былтырғы кеткен біздің сарбаздарымыз болашақта жақсы банағы әскери дайындықтан жақсы көрсеткіш көрсеткен, өйткені әскери бөлімде жалғыз ғана тек әскери борышын өтеуде әртүрлі, мысалы, мемлекеттік құқық дайындықтар сабақтары жүргізіледі,
әскери боевой подготовка дейміз, манағы әскери дайындық сабақтары жүргізіледі, сондай-ақ спорттық дайындық та жүргізіледі. Сонымен қатар біздерде қазіргі таңда мына оқу-жаттығулар көп өткізіліп жатыр. Енді мына біздің қарулы күштер қатарына не шығатын болсақ, әртүрлі манағы бағыттағы спорттық шаралар өткізіліп жатыр. Жасұл мырза, сөзіңіз бөлейін. Біздің эфирімізге келіп түскен қоңырау бар екен. Одан кейін жауап беріп, әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Қадірмен телекөрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Сіздің сауалыңызды тыңдап отырмыз. Қайырлы кеш. Алло, ассалам алейкум. Сәлеметсіздер. Аха, тыңдап отырмыз. Біз енді сіздерге тікелей эфирге шығып едік, көріп отырмыз енді мынандай. Жаңағы енді сөйлегенде бәрі жақсы айтып жатырсыздар, әңгімелеріңізді қарап отырмыз. Бірақ енді мынау көп жаңалықтарында былай тіпті адамдарда өте көп жаңағы шұбақ бізде мазалайды. Жаңағыдай әскерге өте көп борышын әрине барлық азамат міндетті ғой Қазақстан бойынша, балаларымыз, ұлдарымыз. Бірақ сіздерде тәртіп жоқ екенін көріп отырмыз. Тәртіп қашан болмаса сіздерде. Яғни әскерге барған балалар жаңағыдай көп өлім деп жатыр, жаңағыдай суицид болып жатыр. Оны қашан сіздер тоқтап, қашан сіздер заңдаған нақты ұранып жауап береді жоғары жақтан. Міне басына аманатқа қиянат жасама дейді, балаға жібереді. Әркімнің баласы өзінен жаңағыдай қымбат өзінің баласы болғасын. Сондықтан біз сіздерге қалай сіздер сондайға жауап бере аласыздар. Нақты жаңағыдай ешқандай ондай өліп кетін болмайды деген сұрақ түсінікті сияқты. Сұрақ өте түсінікті, өте ахуалды сұрақ. Енді бұл жерде жауапкершілікті алу деген ол ответственность ешкім алмайды. Өйткені өзіңізге белгілі, біз әскери бөлімге қызмет етуге жібереміз. Онда жағдайларды біз банағыдай сіз айтып отырғандай жағдайды, өйткені ол жерде барлығы жүріп жатады. Енді банаға ата заңымыздың 36 бабына сәйкес әр азамат өзінің әскери отанын қорғауға міндетті. Енді бұл жағдайларда қарулы күштер қатарында әртүрлі құзырлы органдар бағытталған. Яғни айта кетсек, қарулы күштеріміз, оның әскери полиция, тағы да әскери прокуратура бәрі енгізілген, барлығында бар. Енді бұл жерде сіз әскери тәртіп деп атсыз, әскери тәртіпсіз ол әскер болмайды. Мысалға да айта кететін болсақ, бауыржанымыз жақсы сөз бар, тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген құл болмайды деген. Сол сияқты ол жерде тәртіп барлық бар, ол тәртіп әскерден алынған жоқ. Қоғамда келеңсіз жағдайлар бар, орынсыз банағыдай жағдай болып қалады. Енді соңғы мәлімет деп келетін болсақ, мына мен сіз өте жақсы айтып отырсыз, мына 22-23 оқу жылы басталғанменде теледидардан да интернет жүйесінде де болып жатыр. Иә, қазіргі таңда осы орын алған оқиға бойынша қатаң түрде іс-шаралар жүргізіп жатыр, құзырлы органдар өз банағыдай зерттеу және де тағы да банағыдай шараларды анықтап жатыр. Иә, ол кибер құрғылардың өз мәресінен шығып кеткенін байланысты мысалға да болатын жағдай болар. Өйткені қоғамда бұл қоғаммен айналысқан, яғни арнайы жағдай тәртіпсіз орнату, арнайы банағы осындайға итермелеу жолымен жоққа шығарамын. Ондай қарулы күштер қатарында ондай жоқ. Бірақ та енді өмір болғасын жерде өмірмен барлық жағдай орын алып жатады. Бірақ алдын алу іс-шаралары өте жоқ, көп жүргізіледі. Мысалға айтатын болсақ, әскери бөлімдерде әр апта сайын бірінші күні бірінші қоғаммен ақпараттандыру жұмыстары жүргізіледі. Яғни профилактика шаралары. Сарбаздарымызды банағы арнайы мына біздерге банағыдай информациялық ақпараттандыру сыныбы дейміз. Сол жерде барлық жағдай айтылып отырады. Қоғамда болған жағдайды айтып отырады, сақтық шараларын айтып отырады. Сонымен банағыдай балдарымыз, сарбаздарымыз әскери дайындық сабағында да банағыдай техника безопасность істейміз ғой, соған қол қойып отырады, бәріне де жасалады. Бірақ та енді өмірдің аты өмір, бір жағдайлар ақаусыз алып отырады. Сонда банағыдай шығынға, банағыдай орны толмас шығынға қарулы күштер болып жатады, оны жасыратын ештеңесі жоқ. Ендігі де бірақ оған жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оның жоққа қарсын мен айта алмаймын. Жоқ деген барлықта басшылық құрам, соның арнайы мамандары, сол өмір өздері біздің әскери оқу орнына 4 жыл бойы оқыды. Алғашқы шендерін алып, банағыдай әр осы шақырылатын әскерге шақырулармен жұмыс жасайды. Енді олда да өзінің оқуын босқа оқымаған шығар. Өйткені 4 жыл бойы олда оқыды, оған да оқытқан үлкен генералдар, полковниктер сабақ беріп, оны осындай әскери құрылымда да сіздер болашақ сарбаздарды дайындайсыңдар деп банағыдай арнайы сабақты. Солардың енді сақтық шараларын қолдан отырып енді осындай жағдай орнады. Енді бұл енді
жаратушының алдынан деп ойлаймыз. Өйткені өмір, өмір. Бұл жерде. Ал енді дисциплина, яғни тәртіп барлық жерде бар. Оның мен көзімде жетеді және де өзіміз осы шаралар бойынша да мына біздің облыстық жинақтау пунктінде қарап отырсаңыз, біз балдарды 3 күн бойы қондырамыз. 3 күн бойы балдар қонады. Соларды күн-түні осындай біздер кезекке тұрамыз. Яғни кезекші дейміз, мысалы да жалпы айтатын болса, қорғаныс департаментінде кезекшісі бар. Яғни банағыдай тәулік бойынша тұрады. Сол сияқты облыстық жинақтау пунктінде кезекшілер тағайындалады. Ол кезекшілер банағыдай балалардың, біздер мына Атыраудағы шақырып отқан балдардың 3 күндік тамақ ішуін қарап отырады. Яғни балдардың тамақ ішілуін, кім қандай бала тамақ ішпеді, одан кейін барып жататын орындардың тазалығын, ол жерге балдар жатады, қонады. Ол келісім бойынша, өйткені балдарды біз қондырамыз. Одан кейін ата-аналарына жеткіземіз. Сол аралықта біздер банағыдай осы Атырау облысының қорғаныс департаментінен бөлінген әскери қызметшілер сол балаларды қарап отырады күн-түні. Балдар өзін еркін сезінеді. Егер де сондай жағдай жаман тәртіпсіз болатын болса, осы балдар сіздердің қол астында, яғни 3 күннен кейін олар қайта ата-аналарының жанына оралады. Я болмаса қасының балдарына оралады. Өйткені банағыдай кете алмай жатады. Сонда міне тәртіпсіз деп айтар еді. Мысалы, мына банағыдай біз қорғаныс департаментінде осындай тәртіпсіз жағдайлар бар. Банағыдай біздерге бүйтеді, сүйтеді деп айтатын еді. Өйткені балдар айта алмайды. Жағдай жасалған. Бәрін қарап отыр. Сол сияқты енді біз өзіміздің енді көргенімді айтып отқаным. Ал әскери бөлімде бізден 10 есе, даже 100 есе тәртіптікті бақылаушы мына әскери қызметкерлер онда көп. Бізде мысалы бір екеуі бөлінетін болса, әскери бөлімде 10-нан да 20-да жуық әскери қызметшілер сол сарбаздардың жанына бөлінеді. Яғни командир, рота командирі, банағыдай командир отделениесі сол бана балдармен әскерге шақырушылар, бана шақырылған сарбаздармен қоян қолтықта жүреді деп айтуға болады. Енді бұны мен жасырын айтып отқан жоқпын, мен банағыдай біздердің өткені талдау келіп отырады, әр талдауда банағыдай ай сайынғы талдау келіп отырады, сонда әскери бөлімдерге орын алған жағдайды біздер хабардар етіп отырамыз, болып отырады. Иә, банағыдай даже әскери қызметкерлердің арасында да жағдайлар болып жатады, бірақ құзырлы органдар өзінің кінәлі лауазымдарды зерттеп тағайындап өзінің жазасын беріп жатады. Иә, күні кеше мына әлеуметтік желілерде бұндай жағдайлар көп жаңағы жарияланып жатыр ғой. Күні кеше мына өзіміздің облыстың бір жігіті-ау деймін, басқа өңірге барып қаза тапқан. Сол бойынша бір көп үлкен іс көтерілді ғой. Жалпы мына қазіргі кезде әскери жаңағы нелерде, орындарда сіздер қалай айтады? Жаңағы сол жалпы әскерде қаншалықты жағдай жасалған осы әскерлер қатардағы жауынгерлерге? Қатарлы жауынгерлерге бана айтып кеткендей, манағы әр аптаның өзінің күн тәртібі бар. Мысалы, мен айтатындай болатын болсам, көрген кәдімгідей әскери бөлімдерде алғашқы мына өзінің апта бойынша атқарылатын жұмыстар, атқарылатын бана тамақтанатын күн тәртібіндегі тамақтардың тізбесі ілініп тұрады. Яғни банағы мен айтып кеткендей, командир, рота командир, командир отделениелері банағы өзінің белгіленген, өзіне бекітілген сарбаздарға ертеңгі күннің тәжірибесі жетеді. Мысалы да таңертең тұрғаннан кейін өз бірінші күні ақпараттандыруда қоғамда болып жатқан жағдайлармен танысады. Одан кейін банағыдай өзінің маманы бойынша жаттығулар, спорттық жаттығу бана таңертеңгі таңғы аспен, одан кейін барып мемлекеттік құқық дайындық, яғни саяси жағынан банағыдай балдардың бана көзқарасын ашу мақсатында, өйткені әскерде банағыдай мемлекеттік құқық дайындық өзінің рөлін көп атқарады. Яғни әр әскери қызметкерлердің де сарбаздардың да рухани білімін жоғарылатады. Сол секілді одан кейін банағыдай түскі астармен қоса өзінің белгіленген жаттығуларымен шұғылданады. Сонымен қоса сол дайындықтың жақсы нәтижесімен әрі қарай уже банағыдай учебный полигон дейміз ғой, оқу жаттығу алаңдарына шығып өзінің банағы белгіленген тәртіппен нелерін орындайды. Түсінікті, жақсы. Келесі тұрғымыздан келіп түскен сұрақ. Сәлеметсіз бе? Атырау қаласындағы әскери техникалық мектепке неше жастан бастап алады дейді? Ол сұрақ бойынша әскери техникалық мектеп Қазақстан Республикасының, капитан мырза айтып кеткендей, Конституциясының 36-шы бабына көрсетілгендей, әр азаматтың өз елінің қорғауға міндеті және бұл ер жігіттің қасиетті парызы болып табылады. Осы қағидаға сәйкес жауынгерлерді әскерге қабылдау, отан алдындағы борышты өтеу, еліміздің қарулы күштерін қуаттандыру саясаты жоспар бойынша жүзеге асып келеді. Уақыттың тапшылығынан кейбір азаматтарымыз бір жылдың бағдарламасын 40 күн
үйрететін әскери техникалық мектепте жауынгерлік қатарын толықтырады. Қазіргі таңда еліміздің барлық өңірлерінде әскери техникалық мектептер бар. Әрбір азамат әскери техникалық мектепте елімді қорғаймын деп барады. 24-27 жас аралығында азаматтар Атырау қаласында ақылы түрде түсе алады. Оқу ақысы 305 мың теңге құрайды. Және де айта кетсек, Орал қаласында да әскери техникалық мектебінде біз ақысыз түрде 17 жас 6 айдан 22 жасқа дейін 3 айлық оқуға үміткерлер түсе алады. Оқу мен тамақтануы тегін. Және де айта кетсек, именно Орал қаласында BC-1C жүргізуші куәлігін қолына алып, 3 ай оқудан кейін 1 жылдық әскерге жүреді. Бұл жерде толықтыра кететін болсам, құрметті Төлегі, бана Төлегімінің несіне, көрерменнің сұрағына, әскери техникалық мектепте екі бағытта жүргізеді. Бана бірінші бағытын айтып кетті ғой. Банағы ақылы және ақысыз. Ақылы дегеніміз банағы айтып кетті, сол ақысыз дегеніміз. Енді өздеріңізге белгілі, қазір таңда Атырау облысында әртүрлі банағыдай әскери жүргізуші оқытады, оны ақылы оқытады. Қазір онлайн бағытында жүргізіліп жатыр. Содан кейін сіз ол жерде ерекшеліктер, қазір BC1, BC дегеніміз банағы бізге енді жетілдірілмей айтқанда жеңіл машинаны жүргізу және жеңіл онымен қоса ауыр машинаны жүргізу деп айтылады ғой. Яғни манағы әскерге барғанда сол праваны сол жақтан алып келеді. Жоқ, праваны Атырау облысынан алып келеді. Атырау облысынан. Сол банағы қазіргі сіздер өздеріңе айтатын болсам, 22 жастан жоғары азаматтарға жеңіл және ауыр көлік машиналарды айдату рұқсат беріледі. Ал 22 жасқа дейін, 22 жасқа дейін тек қана жеңіл машинаны айдатады. Ақылы онда да бағасы жеңіл машинаның шамамен айтқанда 25-30 мың тұрады. Оқыту азаматтық оқу орындарында, ал жеңіл және ауыр машиналарды оқыту 50 мыңнан 70 мыңға дейін құрайды. Қорғаныс саласында, яғни жергілікті әскери басқарма органдарында бұлған оңтайлы манағыдай айтамыз, біздер оларды ақысыз оқытамыз. Әскери жүргізуші маман, онымен қоса сертификат беріледі әскери жүргізуші. Олар 18 жастан бастап банағы біз саралаған екі жеңілдіктерді бірден алады. Бірден алып ақысыз оқиды. Яғни үкімет банағы құрылық күштер қатарына сол соцпакетте қарастырылған олар жүргізуші куәлігін алады және де банағы арнайы оқу орындарына Батыс Қазақстан облысында қорғаныс департаментімен бана бірге бірлестік жұмыс аясында батыс өңірінде әскери техникум орналасқан базасы қамтылған. Сол базада олар тұрақты 3 ай оқып, тамақпен қамтамасыз етіледі, арнайы сол оқулықтармен қамтамасыз етіліп, сол жерден жергілікті халыққа қызмет көрсету орталығына арқылы бана экзамен дейміз, емтихандарын тапсырып, сол жерден өткеннен кейін қолынан жүргізуші куәлігін алады. Жүргізуші куәлігін алғаннан кейін біздер банағыда келгеннен кейін уже біз оқытқан азаматтарымызды міндетті түрде әскер қатарына жібереміз. Міндетті түрде, өйткені ол ақысыз оқыды. Сөйтіп ол 18 жасында банағы біз саралаған жеңілдіктер екеуінің мамандығын бірден меңгереді. Бірден меңгеріп, ар жағында 18 біздің әскеріміз бір жыл, 19 жасында ол уже білікті жүргізуші мамандығын иегереді. Сонымен қатар әскери міндетті болды. Бұл жерде мана категориялар ғой, бізде соғылатын, иә. Сол категорияны бірден алып шығады 18 жасында. Ал банағы азаматтық оқуларында тек 22 жастан бастап алады. Ауыр көлік жүргізушілерін тек 22 жастан бастап алады. Негізі өз талабы сондай. Өз талабы сондай азаматтарға. Бұл өзі ол қарулы күштер қатарында осы жеңілдіктің бірі деп айтуға болады. Сондай ақ банағы айтып кеткенін банағы әріптесімнің әскери резерв бағдарламасы, бұл жерде банағы кейбір азаматтарымыз бар, оқуын аяқтағаннан кейін арнайы оқу орындарға түсіп, ол оқу орындарын оқып, жалғастырып, магистратура дейміз, аспирантура дейміз, сол оқу жалғастырғанда жасы 24 жасқа келіп қалады. 24 жасында келгенде ол балдарға мына әскерде қарастырылған, негізі әскерге 27 жастан бастап шақырыламыз ғой. Бірақ сол дей тұрғанмен де 24 жастан бастап банағы әскери резерв бағдарламасы ақылы негізде қарастырылған. Ол жерде банағы азамат өтініш халыққа қызмет көрсету орталығына өтінішін білдіріп, ары қарай осы резерв 40 күн аясында осыны оқып шығады. 40 күн ішінде ол банағы әскери құрылымдағы оқу жаттығуларды тез арада меңгеріп, және де банағы әскери арнайы қару-жарақтармен банағы ат салаңдарына атып, сөйтіп банағы өзінің оң бағасын алып, әскери билетін алып шығады.
Түсіңдер рахмет. Қадыр мен телекөрермен анығында қоғам саяси бағдарламасы тікелей эфирде өтіп жатқан естеріңізге саламыз. Біздің осы бүгінгі тақырып бойынша қонақтарымызға қоялы сауалдарыңыз болса 95-68-26 байланыс нөмірімізге хабарласып қойсаңыздар болады. Аудандарымыз үшін қала коды 871-22 және де 872-027-84-02 WhatsApp әлеуметтік желімізге өз сұрағыңызды жазбаша түрде жазып жіберіңіз. Қайталап айтамыз, жазбаша түрде. Біз сізге сол кезде міндетті түрде жауап беретін боламыз. Еске сала кетейік, бүгінгі хабарымыздың тақырыбы әскери борыш абыройлы міндет. Тағы бір тұрғыннан келіп түскен сұрақ, саламатсыздар ма? Жоғарғы оқу орнында әскери кафедрада оқып, сержант шенін алған азаматтар әскерге шақырыла ма? Нақты жауап берсеңіз дейді. Бұл сұрақты біздің қазіргі таңда Атыр Халил Досмұхамед атындағы университетімізде екі бағытта кафедраға қабылданып жатыр. Бірінші, осыған дейін әскери шен офицерлерді дайындайтын болды, 9 бағытта. 9 бана лауазым бойынша қазіргі таңда банағы сержант мамандығын шақырып жатыр. Ол азаматтар қазіргі таңда сол кафедра оқығаннан кейін запасқа шығарылады. Яғни сержант шенін беріп запасқа шығарылады. Енді өздеріңізге айта кететін болсақ, қазіргі таңда қарулы күштерінің бас қолбасшысы қазақстан президентінің жарлығына сәйкес әскери кафедраны офицер шендерін бітірген азаматтарды банағы қызметке шақырып жатыр. Қазіргі таңда бізде облысқа түскен 500-ге жуық азаматтарды әскер қатарына шақырылады. Енді бұл жерде ерекшелігі сарбаздар сияқты бұл әскери борышын өтемейді, әскери қызметін өтейді. Айта кететін болсақ, әскери кафедрада бітірген офицер мамандығы 2 жыл көлемінде әскери қызметін өтейді. Бұл жағдайда қалалық басқарма аудан бөлімдерде бітірген азаматтарды зерделеу жұмысы жүргізіліп жатыр. Бана мен айта кетсем, шақыру науқаны қарсаңында жүріп жатса, бұл жұмыстар тамыз айынан басталды. Тамыз айында күні бүгінге дейін қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпылама айтсақ, Атырау облысы бойынша 100-ге жуық азаматтар, кафедраны бітірген азаматтар зерделенді. Оларға қазіргі таңда зерделеніп, олардың тұрмыс жағдайлары және қызмет жолдары, енді қазіргі таңда кафедраны бітіргеннен кейін құзырлы орган кірген азаматтар да бар. Соларды арнайы есепке алып, ал бос жүрген азаматтарға қызмет ұсынып жатыр. Ол қызметінде олар 2 жыл бойы басшылық құрамда қызмет етіп, қаламызда сондай-ақ басқа да облысымызға қызмет етіп, еңбек ақынсын алады. Енді мынадай еңбек төлемі өлшемдер төленеді. Мысалға да сіздер тағы да айта кететін болсақ, біз қарулы күштердің әскери қызметкерлеріне 4 бағытта еңбек өтілін төленеді. Бірінші атқарылатын лауазымы, одан кейін әскери шені және де коммуналдық жағдайы, бағанағы сосын тағы да арнайы құпия бойынша төленетін ақылар. Соның бәрін қоса отырып, офицерлер 200-300-ге жуық бағанағы лауазымға сәйкес бағанағы еңбек ақы алады. Бағанағы әртүрлі төленіп шығады. Вот сол 2 жыл бойы қызмет етіп, өзінің қызмет өткеннен кейін әрі қарай жалғастырса, ол кері келісім шарт бойынша сақтасып, әрі қарай қызмет өтейді. Ал егінде бағанағыдай 2 жылдан кейін тоқтатын болса, 2 жыл өткеннен кейін әрі қарай өзінің бағанағы лауазымына, то есть бана айта кететін бана азаматтық жұмыстарға кетуге құқығы бар. Ал бұл жерде негізі міндетті ме? Міндетті. 2 жыл кафедраны оқығаннан 2 жыл осы әскери қызмет саласында еңбек ету керек, дәл солай. Әскери қызмет саласында. Сонда бағанағы мен офицерлерге айттым, ал сержанттық сарбаздар бар, запасқа тұрады. Енді офицерлерді қазір таңда шақырып жатсақ, болашақта сержанттарды да шақырады деген болжам бар. Өйткені оларда қызмет өткеннен кейін сержанттық лауазымдарда міндетті түрде келісім шарт бойынша әскери қызметке шақырылады. Запасқа шақырылады. Қазір таңда офицерлерімізді шақырып, офицер жұмысты, сол жұмыстар қарқынды жүріп жатыр. Ал сержанттар әзірге тыныш? Әзірге тыныш. Бірақ та біздер енді қарулы күштер қатарын жаңа кадрлармен толықтыру, ол бізде үлкен жұмыс, сондықтан да ол жұмыстар алға қарай жүреді деген мен ойдамын. Түсінікті. Оқуға қалай түседі? Әскерден қазан айында келеді дейді. Оқуға түсудің алғы шарттары мына қазан айында келеді дейді ғой. Әскерден одан кейін жаңағы тегін алға бағанағы жаңа жеңілдіктер ме? Иә. Әріптесім айта кетсе, онда бұл жерде бағанағы бағана айтып кетті, сіз бағанағы ең алдымен мына ата-аналар назарына. Қазір таңда біздер мына жарлыққа сәйкес әскерден босатылып жатқан бана сарбаздарымыз бар. Олар ең алдымен бағанағыдай арнайы әскери бөлімдердегі характеристикасын алу керек, яғни
характеристикасы. Ол міндетті, міндетті, мінездемесін алу керек. Мінездемен бірге ұсыным алу керек, ұсыным. Яғни рекоменда. Және де банағыдай сертификат беріледі. Банағы өзінің бана әскери ұрыста жақсы міндет, жақсы көрсеткені үшін, я болмаса тағы да банағыдай мемлекеттік құдайындықтарда өзінің жақсы көрсеткені үшін деген банағыдай ұсындарын енгізе отырып мінездемеге. Жалпы банағы әскери құрылым, әскери бөлімнің озаты деген сертификат соған құспатыс келетін қағаздар арнайы берілу керек. Иә, банағы да әскери бөлімнен менің мерзімім аяқталды деп банағыдай кете қоймай, ең алдымен бана құжаттарын, өйткені әр банағыдай біз жастар болашаққа өз жоспарын құру кетейісті, сол секілді Атырауға барғаннан кейін, яғни елге аман-есен оралғаннан кейін банағы мен оқуға тапсырамын, сол секілді банағы арына өз құжаттарын қазірден бастап өзі бана сұрастыру керек. Бұл жерде мынандай сұрақ туындайды, Жасал мырза. Ол жерде манағы бізде бірі білсе, бірі білмей жатады ғой енді. Осындай ол келеді де, манағы әскерге барып келдім, ғой мен тегін оқуға түсемін деп, мәселен шауып келуі мүмкін. Ал ол жерде манағы қызметкерлер тарапынан сен ертең жағы ана жақта сұрайды ғой, мынандай құжаттарды. Сен осы жақтан мінездеме, жағы не алып кету керек деген сияқты түсіндірме жұмыстары жүргізіп жатыр ма қазіргі кезде? Түсіндірме жұмысы жүргізеді. Иә, айта кететін болсақ, мысалға да ол болған да былай тұрсын, мысалға да әскери бөлім өтеген азаматтар өздерінің мына командирлер дейміз, иә, солармен бірге кері байланыс жұмысы жүргізіледі. Олардан мына әскери қызметтің өтеп жүргені 6 айдан кейін ай сайын сұхбаттасу жүргізеді. Мысалға да өзімнің құжаттарға сәйкес, нормативтік құжаттарға сәйкес әр 90 сайын банағыдай сұхбаттасу жұмысы жүргізеді. Яғни беседа дейміз. Сол секілді 6 айда оларға ертең бана болашақта осындай қызметінді қарулы күштермен жалғастырасың ба, келісімшарт бойынша қызмет етесің ба деген сұрақтар қойылып жүргізеді. Сол сияқты олар бір жыл әскери борышын өтеп кеткеннен кейін де оларға командирлер соғып тұрады. Орналастың ба қызметке, қайда орналастың, бос жүрген жоқсың ба, егер де жұмыс болмай жатса бізге келіңіз деген жағдайлар сұрақ қойып тұрады. Сол секілді ол балдар банаға құжаттарды ұмытып кеткен жағдайда сол бана командирлеріне хабарласып, иә, осылай жазып, мен биыл осы енді әскери борышымды өтеп келдім, енді осы тамыз айында, өйткені біздерде, мен қателеспесем, тамыз айларында, шілде тамыз айларында бана құжаттарды қабылдау жұмыстары жүргізіледі университет. Соған дейін банаға біз айтып кеткен сертификат характеристиканы алдыртып, сол құжаттарды алғаннан кейін банағы декандарға, ректорларға, комиссия төрағаларына келіп құжаттарын тапсырады. Сол жерде, иә, жаңа оқу орындары барлық әскери өтек білген сарбаздардың барлығын оқу бірдей алмайды ғой. Бұл жерде манағы әскери қызмет тарапынан жаңа бармақ басты көз қысты әрекеттер де болуы мүмкін, мәселен жаңа өзара келісіп деген сияқты. Жалпы енді мынағы оқу орындары бізде нақты бір жаңағы санын беретін болар, бекітіп, иә, осындай орын бар деп. Енді банағы қарулы күштер қатарында да жүрген кезде оңай емес қой. Бәрі де әскери қызмет өткенде ешқандай да нәрсе оңай емес. Бәрі де бір күш табандылықпен, ерік жігерлікпен, қанмен термен орындалатын іс шаралар. Иә, мысалға да әр сарбазға берілген жұмыс болса, оның енді бес асақ бірдей емес, біреу орындаса біреу орындай алмайды. Сол секілді соның ішіндегі де бана командирлер оның ішінен қарап, кәдімгі өзінің күш жігерін, өзінің ынта жігерін, өзінің банағы ұжымды басқара алатын арнайы ерекшеге түскен енді сондай сарбаздарды алып өзіне банағыдай белгілеп қоя береді. Иә, өйткені енді айтады ғой біздер, қазақ елі ерлігін көрсетіп еркіндігін алған мемлекет дейді. Сондықтан да сол жерде ерлігін көрсетіп өзінің бана ынта жігерін аса жоғарылықпен танытса, олар балдарға неге характеристика бермеске? Енді жай енді жүріп бана жүргендер характеристика мінездеме бермейтін шығар, бірақ та енді ол оқуда да бәріне бірдей емес шығар. Сондықтан да енді елім деп жерім деп сүйген азаматқа қайда да жол ашық қой болашақта. Түсінікті. Жасал мырза, енді бізге берілген уақыт та таяп қалыпты, небәрі 3-ақ минут уақытымыз қалыпты. Мына бір сұраққа жауап берейік, одан кейін бүгінгі эфирімізді тәмамдайық. Жалпы мына әскерде қандай жағдайда босатылады дейді, қысқа да нұсқа қайырсақ, еншіңізде бір минут. Иә, банағы айтқан, біздер осы сөзімізді айтып кеттік. Ең алдымен біздің әскерге босатылатын ол оқу барысында оқуға түскен азаматтар тез арада ректордан банағы анықтамасын алып, ЕГОВ бағдарламасы арқылы банағы тіркейді. Яғни қазіргі таңда жергілікті әскери қалалық басқарма аудандарға анықтаманы алып келмейді. Оған әкеліп, ол уже бос жұмыс. Ол үйден отырып бана
анықтаманы алып, сот, яғни ұялы телефон арқылы енгізіп, сөйтіп 6 ай жұмыс ішінде халыққа қызмет көрсету орталығы ЕГОП портал арқылы жауапты береді. Сол арқылы алады. Қазіргі таңда банағы анықтаманы алып, жергілікті әскери басқару органдарына барып, міне мен оқуатын деп, банағы ол жұмыстар қойылмайды. Сондықтан да ЕГОП арқылы ең бірінші, одан кейін тұрмыстық жағдайын, үйленген болса, балалар болса, сол неке туралы куәлігін, сосын балаларының туу туралы куәліктерін банағы әкеліп тапсыру тиісті. Одан кейін банағы арнайы банағы бөлімдерге, банағыдай мекемелерге біздер анықтама запрос жүргіземіз. Мысалы ауру ошағынан бана Д учетта тұрған азаматтар олар әскерге алынбайды. Енді көбіне бізде келетін жағдай мына оқу орындарында студенттер. Вот студенттердің хабарына және ата-аналардың назарына айтатыным, сіздер бана анықтамаларды жергілікті әскери басқарма әкелмей, өз үйден отырып, асықпай, сол бана құжатты сканеріне вариант, қазір бәрі дамыған заман, сканеріне вариантты түсіріп, сол ответін халыққа қызмет көрсету орталығынан күтесіздер. 6 жұмыс күн ішінде сіздерге жауап келіп, сіздің нақты әскерден қалдырылған жөнінде, яғни бана айтқанымдай, срочка дейміз, сол беріледі. Ол бірге банағыдай интерактивті шлюз арқылы, банағы ЕГОП арқылы жүргізіледі. Банағы бізде мына жерде туындап отқан сұрақ, әйелі бар, манағы сосын бір баласы болу керек па, қалай қалай? Әскери міндет және әскери қызмет туралы заңында бірден жоғары және 3 жастан жоғары азаматтардың банағыдай балалары, енді бұл жерде тағы да қарау керек. Онымен мысалы балалар болғанмен де кейбір балалардың ондай жағдайда бізде көп әскерге бара жатады. Ол кезде өзінің келісімімен. Өзінің келісімімен. Ол кезде біздер банағы ата-анасынан біз, иә, өзінің банағы жұбайынан қолхат алып біз әскерге жіберіп отырамыз. Ал жалпы үйленгендерге енді өзінің заңда көрсетілген сол заңдарды күшіне арнайы отырып біздер әскер қатарынан қалдырамыз. Түсінікті. Рахмет Жасұлан Мырза, Жарас Мырза. Бүгін жалпы облыстағы әскери міндеттемелер жөнінде қандай жаңашылықтар, қандай өзгерістер бар екені жөнінде керемет әңгіме қозғадық. Енді еншілеріңізге бір минуттан бүгінгі эфирімізді тәмамдасақ, алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Біздің студияда қонақ болғандар үшін көп-көп рахмет. Түйіндеп жүрсек. Енді айтарым, енді жергілікті әскери басқару органдарының әскери қызметкерлері қазіргі таңда шақыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы шақыру жұмысына өзіміздің отанымызды қорғауға жастарымызды шақырамын. Қазіргі таңда шекара қызметіне келіп жатса, шекара қызметіне іріктеу жүріп жатса, қарулы күштер қатарына іріктеу жүреді, одан кейін ұлттық ұландар. Сондықтан елімізді қорғау сіздердің қолдарыңызда. Әр азамат өзінің отанын қорғауға тиісті. Отан отбасымен тең. Сондықтан да жастарға айтатыным, белгілеген мерзімде өзінің әскери борышын өтеп, сондай-ақ әскери техникалық мектептерге де жоғары әскери оқу орнына мектеп алдында оқып жүрген азаматтар өзінің жоспарын жоспарлап, мектеп табалдында жүріп, ұлттық бірыңғай тестілерден сәтті өтіп, әскери оқу орындарына шақырамыз. Жарас Мырза, бір-екі ауыз. Осы капитан Мырзаның сөзіне қосылып, жоғары оқу орын, әскери жоғары оқу орындарына және де әскери техникалық мектептеріне осы елімізді қорғап патриот болуына шақырамын. Қадірмен телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Сіздермен бірге болған анығында қоғамдық саяси бағдарламасы және оның жүргізушісімен Нұрсұлтан Нұрсейіт. Келесі кездескен шаман сау болыңыздар. Анығын айтайық.